Kesirme okuslar, bugünkü sabahımızın takırıbı geografiyalık nisanlar ve kubulslarda nominasyalı. Oku maksatı geografiyalık nisanlar ve kubulslarda nominasyalı erekşeliklerin anıqtaydı. Geografiyalık nisanlar ve kubulslarda anıqtaudun adisterin biledi. Fizikal және саяси карталарды қолданып, географиялық нысандарды анықтай алады. Табиғат қабылыстарын видео материалдардан көре аласыздар. Назарларыңызға ұсынамын. Табиғи құбылыс деген сөзді әрқайсымыз естіген болармыз. Алайда оған тек қар, жаңбыр, тұман, бұршақ, жанартаудың атқылауын жатқызуымыз мүмкін. Бүгін біз екінің бірі естімеген, қоршаған ортада өте сирек кездесетін құбылыстар жайлы айтатын боламыз. Ришат. Бұл Батыс Сахарадағы көзге ұқсайтын ерекше геологиялық түзіліс. Көтерілген магма мен жер қыртысы эрозиясының нәтижесінде сақина тәрізді шеңберлер пайда болған. Әрі олар бір-бірінен минералдық құрылымдармен айрықшаланады. Объектің жасы 500-600 миллион жыл. Ертеректе Ришат құлаған метеорит немесе атқылаған жанартаудың әсерімен туындаған деп болжалып келді. Айта кетерлігі, маңайындағы температура өзгерсе болғаны Ришат сақиналары түсін өзгерте алады. Жылжитын тастар. Қайран қалдыратын таңғажайып құбылыс Ақыштың өлім аңғарында ондаған жылдар бойы жалғасып келеді. Алып тастар бейне бір рейстрек плая көлінің түбімен сырғанап келе жатқандай. Тастардың жер аударып бара жатқанын көрген куәгерлер табылмады. Олардың жылжығанына дәлел тек жүрген жолдарындағы қалған іздер. Алғашында бұны бәрі тылсым күште бұғында. Оның үстіне тастардың әрі бері аунайтыны мистика қоса түсті. Ал расында тастар суықта пайда болатын мұздың әсерімен жылжитыны белгілі болды. Тас астына жұқа, бірақ көлемі үлкен мұзғатып, еріген кезде керуен де жылжып, аунап-аунап алады екен. Каба Иджен. Индонезиялық Каба Иджен жанартауында көз тартарлық табиғи көріністі тамашалауға болады. Ол жарқыраған көк лава. Құбылыстың сұлулығы қанша болса қауіптілігі де сонша. Жанында тұрсаңыз, бетке қорғаныш бетперде кигеніңіз абзал. Себебі 5 метр биіктікке дейін көтерілетін әдемі сәуле олы күкіртті сутектің жануы нәтижесінде шығады. Туристерге мұнда ұзақ тұру зиян. Өйткені жанартау кратеріндегі көл де усыз емес. Ол да күкіртті қышқылдан тұрады. Лентикулярлы бұлттар. Дәл осы объектілерді бақылаушылар көбіне өзге ғаламшарлықтармен шатастырады. Бұлт формасы әдетте әйгілі ұшатын тәрелкеге ұқсайды. Бұларға линзалар тәрізді түрі беретін нақты толқындар мен ауа қабаттары. Ең қызығы бұлттар ең қатты желге де қозғалмайды. Бұл су буларының үздіксіз конденсациясына тәрелке бұлттар 2-1,5 километр биіктікте аспанға жабыстырылып қойғандай және атмосфералық бағыттың жақындағанын ескертеді. Пілі ағаштар немесе өрмекші торына оралған талдар. Пәкістанда өсетін мына ағаштар қорқынышты фильмдерге әдемі болатын еді. Мыңдаған діндер жібек құрты оралып тұратын алып пілеларға ұқсайды. Бір түрлі құбылыс су тасқынынан кейін пайда болған. Суда қашқан өрмекшілер бұтақтар мен жапырақтардан пана тапқан. Буын аяқтылардың ағаштарды тормен орап тастағаны соншалық, тіпті өсімдіктер күн көзін дұрыс ала алмай қалған. Есесіне маңайға малярия тарататын масалар армиясы жойылды. Әрі үрейлі, әрі табиғи дұрыс феномен әлі күнге дейін жалғасуда. Түрлі түсті эвкалипт. Өсімдіктің діңгегі мен бұтақтары сан алуан түске боялады. Бәрі жыл мезгіліне, ағаш жасы мен жуандығына байланысты. Алдымен діңі жасылдау түске ие болады. Уақыт өте келе күлгін, тоқсары не қою қызылға айналады. Діңгек жасы ұлғайғанда қоңыр түппен қырыстанады. Жас пен кәрі діндер араласқан кезде ғажап суретке куә боласыздар. Үлкен көгілдір ойық. Белизден алыс емес жерде 50 метр биіктіктен қара көк шеңберді байқайсыз. Ол Атлант мұхитының көгілдір айдынында орналасқан. Тереңдігі 100 метр шұңқыр дайверлердің сүйікті жеріне айналған. Көгілдір ойықта арал қоршап тұр. Және ол шеңбер тәріздес арал Атлант мұхитының көгілдір сулары мен шұңқырдың қара көк суларын арашылап тұрғандай көрінеді. Тамаша көрініс деп осыны айтыңыз. Кататумба найзағайлары. Күн күркіреу мен найзағайлар жиі бола бермейді, бірақ бір жер бар. Ол жерде нақты жалғыз шаршы километр жерде жылына 200-300 найзағай соғады. Венесуэладағы Кататумба өзені Маракайбо көліне құяды. Жердің бұл ауданына Анд тауларынан электр разрядтарын туындатып, күшті ауа ағындары келеді. Табиғи құбылыс бірнеше шақырымнан көрінеді және ерте заманда табиғи шамшырақ белгісі қызметін атқарған. Қанды сарқырама. Шығыс Антарктиканың қарсыз аңғарында жер асты өзен жүйесінен шығып жатқан қызыл су ағынын байқайсыз. Суға ерекше түсті микроағзалар береді. Биолюминесценция.
Сыра, бұл да қызығып көретін табиғат құбылысы болса керек. Атмосфералық оттек микроағзалар бөлетін жарықпен араласып, мұхит толқындарында ойнап тұратын көгілдір от туғызады. Бейне суға қуатты прожекторлар орнатқандай әсер аласыз. Ең ғажайып көрінісі түнде су асты сарқырамасы. Үнді мұхитында орналасқан Маврикий аралы маңындағы тамаша құбылыс. Әрине, су астындағы су құлай алмайды. Дегенмен бұл иллюзияны көзбен көруге міндеттіміз. Сарқыраманың сыры мұхит түбінің күрделі құрылысында. Карта жер бетінің кішірейтіліп, жинақты түрде жазықта шартты белгімен бейнеленуі. Географиялық нысандар мен олардың кескіні ірі масштабты карталарда толығырақ көрсетіледі. Мұндай карталарды топографиялық карта деп атайды. Олар халық шаруашылығында әскери істе, географиялық зерттеу жұмыстарында сонымен қатар ұсақ масштабты карта жасау үшін қолданылады. Шартты белгілер жіктеу, мысалы сызықтық белгілермен ұзындығы айтарлықтай ені тар аумақ нысандары белгіленеді. Мұндай нысандарға автокөлік, темір жол, магистралдары құбыл жерлері, байланыс желілері мен электр желілері жатады. Анықтамалық шартты белгілерде карталарда елді мекен, өзен, көл, орман, басқа да нысандардың атауы жазылады. Сонымен бірге әріптік және сандық белгілер түрінде анықтамалық жазбалар беріледі. Егер де нысан көлемі кіші болуына байланысты да картада масштабтық белгімен белгілене алмайтын болса, онда масштабтан тыс шартты белгі қолданылады. Аумақ нысандары картаның масштабына масштабтық шартты белгімен бейнеленеді. Тақырыптық карталарды қосымша сипаттау элементтері. Бұл элементтер арнайы әдебиетте қосымша мазмұн деп аталуы мүмкін. Олар картада мазмұнмен тақырыптық байланысы бар мәліметтер түрінде берілген. Картаны пайдалану барысында оларсыз жұмыс істеуге болады. Алайда олар картаның мазмұнын байытады, айқындайды, толықтырады, тақырыбын жақсырақ түсінуге және қабылдауға көмектеседі. Карталарды қосымша сипаттау элементтеріне кесте, фотосуреттер, график және диаграмма, ойын карталар және түсіндірме мәтіндер жатады. Тақырыптық карталар табиғи және қоғамдық құбылыстарға нақты зерделеу пәніне арналған карталарды тақырып деп атайды. Олар жалпы географиялық картаның мазмұнына кіретін қандай да бір элементті толығымен немесе жалпы географиялық картада көрсетілмейтін құбылыстарды көрсетеді. Тапсырмаға кезек берейік. Бірінші сәйкестендіру тапсырмасы қоғамдық географиялық карталарының қатарына жататын картаның түрін табыңдар. Бұл карталар дүниежүзінің елдерінің және түрлі деңгейдегі әкімшілік аумақтық бірліктердің саяси бөлінуін көрсетеді. Екінші әлеуметтік және географиялық карталардың қатарына жататын картаның түрін атаңдар. Бұл карталар транспорттың жүру маршрутын және ірі қоғамдық нысандардың орналасқан жерлерін белгілейді. География ғылымында нысандарды, құбылыстарды және үдерістердің ерекшеліктерін графикалық түрде көрсету өте маңызды болып саналады. Берілген суретпен жұмыс жасаймыз. Бұл суретте қандай географиялық нысан көрсетілген, қандай табиғат құбылысы көрсетілген жазамыз. Осы географиялық нысанның биіктігін сызба түрінде көрсетеміз. Дескрипторға назар аударамыз. Географиялық нысандарды картада белгілеудің негізгі тағы түрлері нүктелік, сызықтық, аумақтық белгілеу болып табылады. Географиялық нысандарды картада белгілеудің негізгі үш түрін қолданыңыз. Физикалық және әлеуметтік карталарды қолданып, географиялық картадағы нүктелік, сызықтық, аумақтық әдістер арқылы белгіленген нысандарды анықтаңыз. Тапсырма дескрипторы. Географиялық картада нүктелік әдіс арқылы белгіленген нысанды анықтайды. Географиялық картадағы сызық әдісі арқылы анықтайды. Және аумақтық белгілеу арқылы анықтаймыз. Келесі тапсырмада дүниежүзінің физикалық картасын қолданып, географиялық нысандарды анықтаңыз. Таулар, жазықтар, өзендер, көлдер, теңіздер. Картаны қолдана отырып орындаймыз. Дескрипторына назар аударайық. Тауларды анықтайды, жазықтарды анықтайды, өзендерді анықтайды, көлдерді анықтайды. Ендігі бүгінгі сабақты қорытындылай келе, үй тапсырмасын береміз. Саяси картаны қолданып, географиялық нысандарды анықтап жазамыз. Бұнда мемлекеттер, астаналар және ірі қалалар. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.